Жамбыл облысында зират қоршауын ұрлаушылар ұсталды. 26 қазанда Тұрар Рысқұлов ауданында екі ер адам зираттың темір қоршауын ұрлау кезінде ұсталған. Аталған дерекке қатысты қылмыстық кодекстің қылмысқа оқталу және адамдар тобымен алдын ала сөз байласу арқылы жасалған ұрлық баптарымен қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер 33 жастағы Жамбыл ауданының және 34 жастағы Байзағау ауданының тұрғындары екені анықталды. Тергеу барысында күдіктілердің бұрын жасалған Талас ауданындағы маңдағы зират қоршауларын ұрлау дерегіне қатыстылығы белгілі болды. Қазіргі уақытта олардың басқа да осыған ұқсас қылмыстарға қатыстылығы анықталуда. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда.